Батыс Қазақстан облысында су басқан 73 үй толық тазартылды. Эвакуацияланған 100-ден астам адам баспанасына оралған. Облыс әкімдігі өкілінің айтуынша Сырым, Қаратөбе, Тасқал аудандарында қауіпсіз іле бастады. Ал Бөрлі, Бәйтерек, Қазталов аудандары мен Орал қаласындағы ахуал әлі күрделі. Трансшекаралық өзендердің жағдайы алаңдатып отыр. Шаған өзенінің су деңгейі қалыпты шарықтау шегіне жетіп үлгерген. Жайық өзені де көп ұзамай арнасына толып, бұрынғы жайылмаларына құйылуы мүмкін. Мамандардың болжамы осында. Егер мұндай жағдай болса, бірінші кезекте саяжайларға қауіп төнеді, дейді олар. Жайық өзені бойынша осы наурыз айының соңына, я болмаса апрель айының басында осы жоғары деңгейді күтіп отырмыз. Жалпы енді эксперттердің болжамына сәйкес, биылғы жылы 700-800 сантиметрдің арасында деңгейде су келетін болып отыр. Өзен арналарынан шығып қоймалық жерлерге өзінің бұрынғы арналарына су құйылуы мүмкін. Өздеріңіз көргендей Маштаково елді мекенінде сондай құбылыс болды. Енді көптеген жерлерде өздеріңіз білесіздер, арнайы дачалар салынған болатын. Олар жыл 12 ай тұратын үй болмағандықтан, олар жаңағы поймалық жерлерде салуға рұқсат берілген. Су көтерілген жағдайда ол жаңағы дачалық елді мекендерге су бару қаупі бар. Деркул және Шаған өзендерінің бойынша 11 мониторинг топ жұмыс жасайды. Бір аптаның ішінде облысымыздың 60% қары еру деген бұл салдардың бірі болып тұр. Жалпақтал, Қарөзен елді мекендерінде қапшықтар салып, алдағы бүкіл қақпалар ашылып, сонда жұмыстар жүргізіліп отыр.